бүкіл ізгі амалымыз қабыл болатынына сенімсіз боламын дейді. Себебі бір хадисте бір адам көп жақсылық жасайды, бірақ бір ғана ізгі амалы қабыл болған дейді. Жалпы Аллах тағаланың мейірімі шексіз, адамзат баласы ешқашан Аллах тағаланың рахым мейірімінен үмітсіз болмау керек. Үмітсіз шайтан деген Абылайхан бабамыздың сөзі екен. Ақиқатында ол ұлы бабамыз әр бір нәрсені Құран және пайғамбарымыздың асыл мұра өсиеті хадисіне негіздеп сөйлегені. Жалпы үмітсіздік адамзат баласын Құдай сақтасын иманнан жұрдай қылуы мүмкін. Сол себепті Аллах тағаланың рахым мейірімінен үміттенген халде адамзат баласы құлшылық ғибадатына бекем болу керек. Ізгі амалдарын дауамды түрде жасап тұру керек. Ал енді мына амалым қабыл болмайды ау деген ойдан сақталу керек. Әр бір ізгі амалын жасаған құлшылық ғибадатын жаратушы Аллахым ісінде орындау керек. Ал енді Аллах тағала ақиқатында кімде кім Алланың разылығын үміт етіп жақсылық жасайтын болса, Аллах тағала ол пендесіне шаңның тозаңындай да зұлымдық жасамайтындығын Құранда баян еткен. Ассаламу алейкум. Салават айтудың пайдасы жайлы сұрақ дейді. Жалпы Алла тағала қасиетті Құран кәрімде айтады: "Эстаъузу билля, инна Аллаха ва малаикатаху йусаллуна аля-н-наби, я айюха-л-лазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима". Аллах тағала айтады: "Расында Алла және оның періштелері пайғамбар үшін салават айтады. Ей иман келтіргендер, сендер де пайғамбарларыңа көптеп салават сәлем жолдаңдар" дейді. Ақиқатында бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға салават айту Алла тағаланың біздерге бұйырған бұйрығының бірі болып есептелінеді. Ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Мен салла алейя салатан вахидатан саллаллаху алейха ашаран", кім маған бір салават айтатын болса, Аллах тағала ол пендесіне 10 салават айтады дейді. 10 күнәсін кешіріп, 10 есе дәрежесін өсіреді дейді. Сол үшін салават айтуға иншалла әрбіріміз ынтық болуымыз керек. Салават адамзат баласы үшін береке алып келуші сондай бір зікірлердің қатарына жатады. Пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям Аллах тағаланың ең сүйікті құлы, әрі таңдаулы елшісі. Пайғамбарымыздың хақы құрметі үшін қандай да бір үмметі салават айтып, ізгі амалдар жасайтын болса, Аллах тағала ол пендесінің дәрежесін өсіретіндігі ақиқат екен. Ақиқатында ардақты пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямға салават айту бұл ең ізгі салиқалы амалдардан болып есептелінеді. Жалпы Аллах тағаланың пайғамбарымыз үшін салават айтуы пайғамбарымыздың дәрежесін көтеріп, әуелден бүткіл күнәларын кешіріп, өзінің ең дәрежесі биік сүйікті пайғамбарынан етіп қойғандығына дәлел дейді. Ал періштелері пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әрдайым Аллах тағаладан сондай дәрежесінің биік болуын сұрап тұрады екен. Ал енді сіз бен бізге салаватқа бұйырғаны бұл пайғамбарымыздың мұқтаждығынан емес, біздің дұғамызға. Бәлкім салават айтуға біз мұқтаж екенбіз. Салаватты не үшін айтамыз десе, ғалымдарымыз айтады: үмметі салават айту керек, мақсаты пайғамбарына үммет екендігін айқындау мақсатында дейді. Қараңыздаршы, Аллах тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде Бақара сүресінде айтады: "Біз құбыланы жараттық" дейді. Құбыланы жаратудағы мақсатымыз бір пайғамбарға үммет екендіктеріңнің айғағы ретінде дейді. Қараңызшы, біздердің құбылаға қарап жүзденуіміз ардақты пайғамбарымызға үммет екендігімізді дәлелдеу болып есептелінеді екен. Сол секілді пайғамбарымызға салават айтуға бұйырылған болсақ, сол пайғамбарымызға үммет екендігімізді айқындау мақсатында салават айтады екенбіз иншалла. Аллах тағала баршамызды пайғамбарымызға шынайы сүйікті үммет болуымызды нәсіп етсін. Бауырымыз, енді бұл көпшілік орын болғаннан кейін
сұрақтар көркем түрде жазылса жақсы болар еді. Себебі ардақты пайғамбарымыз жақсы адамның амалы да жақсы болады деген мағынада хадисі бар. Сол себепті иншалла сіздің ел үшін, имандылық үшін алаңдап жатқан жағдайыңыз мәлім. Дегенмен де иншалла өмір деген арпалыс, өмір деген сынақтан тұрады. Жағдайыңыз мәлім. Дегенмен де иншалла өмір деген арпалыс, өмір деген сынақтан тұрады. Алла Тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде айтады: "Аллази халақал маута вал хаяата либлуакум айюкум ахсану амала". Біз сендердің өлімге дейінгі тіршіліктеріңді, яғни өлім мен тіршілікті сынақ үшін жараттық. Қайсы бірің жақсы амал жасайды екенсіңдер деп дейді. Қараңыздар, Алла Тағала адамзат баласына бұл өмірді ерікті өмір қып қойды. Алла Тағала ақыл берді, сол ақылының есесіне ертең адамзат баласын сұрақ жауапқа тартады. Сол үшін мынау сынақты өмірде ақылын оңтайлы жұмыс істетіп, иманына берік болған адам шариғат үкіміне жүгінеді. Алланың бұйрықтарын орындайды. Ал енді Алланың бұйрықтарын орындамай жүрген адамдар, ол Алланың алдында сөзсіз күнәһар адам болады. Бірақ дегенмен де Алла Тағала күнәсінен тыйылып тәубе еткен пендесін өте қатты жақсы көретіндігін айтады. Иншалла, отан отбасынан басталады дейді. Әрбір адам үйінде, әрбір атана үйінде имандылығына бекем болып, перзенттерін имандылықпен тәрбиелейтін болса, иншалла алдағы уақытта барлығы жақсы болады деген ниеттеміз иншалла.